Ауыл шаруашылығын ел экономикасының локомотивіне айналдыру елбасымыздың биылғы жолдауындағы басым бағыттың бірі. Бұл тұста шаруалардың кооперативтерге бірігуі маңызды шаруа. Біздің сұру тобымыз қазір ғана Қазығұрт ауданынан оралды. Сүт қабылдау жолында біріккен шаруалардың берекелі жұмысын бірге бағамдасақ. Бұл шарапқаны ауылдық әкімдігіне қарасты Махамбет Өтемісұлы ауылы. Мұнда құрылған қаратас өндірістік кооперативінің құрамына 122 шаруа қожалығы мүше. Барлығы бірігіп сүт қабылдау жұмысымен айналысуда. Бұл мақсатқа деп 130 миллион теңге несие алған. Бір тоннадан астам сүт өткізіп аттық. Келесі жылға Құда қаласа сүтімізді 3 тоннаға жақындатып өткіземіз деген өзіміздің жобамыз бар. Себебі біздің өзіміздің қорымыз да жетеді, жемшөбіміз де жетеді, өзіміздің ауылымыздың ыңғайы да келеді. Сүтті қазір 80 теңгеден, 80-85 теңгеден майлылығына қарай фудмастерге өткізіп жатырмыз. Ал енді бір мекемеге тәуелді болмас үшін біз өзіміз ауыл шаруашылығы қаржылық қолдау қорынан 5 миллион теңгелік сүт қабылдау бекетін алдық. Ауданда жыл басында 7 кооператив құрамыз деген жоспар болған, қазір 21 ұжым жасақталды. Былтыр 19 кооператив құрылған, сөйтіп кооперативтер саны 40-қа жетті. Сәйкесінше өндірілген өнім көлемінде еселеп артуда. Өткен 2016 жылы ауыл шаруашылық өнім көлемі 29 миллиард теңге болатын, ал биыл біз соны 38 миллиард теңгеге жеткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Есепті кезеңде 9 айда бүгінгі таңда 24 миллиард теңгені құрап отыр ауыл шаруашылық өнім көлемі. Оның ішінде 14 миллиард теңгесі мал шаруашылығынан, 10 миллиард теңгесі егістіктен құрап отыр. Ендігі мақсат сүтті өңдеу жұмыстарын дамыту. Аудан басшылығы бұл бағыттағы жұмыстарды жандандырамыз деп құлшынып отыр. Қазығұрт ауданынан Нұрмахан Кенжехан, Руслан Тілеуберді, Мұхаммолда Дос, оңтүстік ақпарат.